Солтүстік Қазақстан облыстық мәдениет басқармасының бастығы пара талап еткен үшін ұсталды. Ол бүгін өтетін концертке зал бөлу үшін продюсерлік орталық жетекшісінен 26 билет сұраған. Әйтпегенде театрдың залы берілмейтінін айтқан. Айта кетсек, бүгін Петропавлда ресейлік эстрада жұлдыздарының концерті өту керек болатын. Шенеунік алдыңғы қатарлардан 26 орын сұраған екен. Ал бір билеттің құны 16 мың теңге. Қазір мәдениет басқармасының бастығы қамауға алынып, тергеу жүргізілуде. Билеттерін алу кезінде ұсталған болған. Оның қатысуымен қазіргі таңда тергеу жұмыстары жүргізілуде. Ол кісі қазіргі таңда қамауға алынды.